بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жерлестер, бүгін адамзат баласына ауыр сынақтар келіп жатыр. Жер жүзінде 2 миллионнан астам халық коронавирус пандемиясын жұқтырды. Бұл дерт адамдардың ұлты мен дініне, оның сеніміне қарап жатқан жоқ. Біз тұрып жатқан мекенде де бірнеше адамдар осы дертке шалдықты. Алла Тағала дертке шалдыққан барша кісілерге өз шипасын нәсіп етсін дейміз. Алла Тағала өз пенделерін әртүрлі жолдармен сынап, пенделерінің иманын, оның дәрежесін, сенімін нығайтып отыратындығын айтқан. Қасиетті Құранда кейде адам баласына біз қорқыныш береміз, кейде ашаршылық, сондай-ақ ауру, егіндерінен жайқалып тұрған өнімдерінен айырамыз және өздеріне жақын туыс болған адамдарды өмірден алып кетеміз деп хабар берген. Міне осындай сынақ уақыттарда біз Алла Тағалаға сабыр қылып және Алланың жәрдемімен тәуекел етіп осындай сынақтардан шығатын жолды да біз Раббымыздан жалбарынып сұрайтын болсақ, Раббымыз біздерге өзі Құран-ы Кәрімде мен сабыр етушілермен біргемін және кім сабыр ететін болса, мен ол пенделеріме шексіз сауаптар мен жақсылықтарды беремін деп уәде еткен. Міне сондай-ақ біз Алла Тағаладан әрдайым жақсылықтарды сұраймыз. Және Алла Тағала қасиетті Құранда әрбір қиындықтан кейін жақсылық келеді деген. Біз сол келетін жақсылықтың жақын болуын, осы пенделеріне тез жетуін Раббымыздан жалбарынып сұраймыз. Қазіргі таңда осы дерттен шығу жолында ел президенті көптеген шаралар қабылдады. Дәрігерлер күні-түні аянбай жұмыс жасауда. Ал тәртіп сақшылары, полиция қызметкерлері елдің ынтымағын және қауіпсіздігін күзетуде. Ал енді қолы ашық, мүмкіндігі бар азаматтар аз қамтылған отбасыларға өзінің дүниесімен бөлісіп қайырымдылық жасауда. Ал енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бас мүфти бастап барша дін қызметкерлері бүкіл халық болып жаратқанға жалбарынып хатым құрандар түсіріп тоқтаусыз дұғаларын жасауда. Алла Тағала баршаларымыздың дұғаларымызды қабыл етсін. Бұл індет, бұл дерт Қазақстан халқын, адамзат баласын бірігуге, бір біріне жанашыр болуға үндеп жатқанын біз түсінеміз. Пайғамбар алейхиссалам мұсылман екінші мұсылманды бауырын жамандыққа, қиындыққа қалдырып қоймайды деген. Сондықтан да осындай қиын кезеңде жағдайы төмен отбасыларға әлі де көмектесуге, бір бірімізге жақсы сөзіміз айтып қолдау көрсетуге бүкіл ел халқын, мұсылмандарды шақырамыз. Алла Тағала елімізге тыныштық берсін деп бүткіл мұсылмандардың дұғасына үн қосып, біз де бүгінгі таңда жаратқанға жалбарынып көпшілікпен бір дұға етейік. Я Раббымыз, мейірбан, құдіреттің иесісің, сен мейірімдісің, сен рахымдысың. Осы елге келіп жатқан сынақтарды жеңіп шығатын біздерге күш қуат бер. Я Раббымыз, сен әрбір дерттің шипасы бар дегенсің, сол дерттің шипасы ертерек шығып бүкіл науқастар ауруынан сауығуды өзі нәсіп ет. Еліміз Қазақстанның еңсесін биік қыл. Бүкіл ел болып жасап жатқан дұға тілектерімізді жаратқан Алла өзің қабыл қыл. Жаратушы Жаббаремиз, сен дұғаны қабыл етушісің. Баршаларымыздың басымызға амандық бер, халқымызға Раббымыз өзің тыныштық бер. Бүкіл адамзат баласы тыныш өмірге қайта оралып, өздерінің жұмысын істеп, мешіттеріміз жамағатқа толып, мектептер өзінің оқушыларын қабылдап, әрбір адам өзінің ісімен шұғылданатын күнді біздерге де өзің жақын қыл. Я Раббымыз, Шағбан айының соңғы күндерінде, Рамазанға жақын уақыттарда дұғада қол жайып тұрмыз. Баршамыздың тілектерімізді қабыл қыл. Елім деп жүрген елбасымыздың, дінім деп жүрген дінбасымыздың, елге қызмет жасап жатқан барша асыл азаматтардың істеп жатқан жұмыстарына өзің жары бол. Раббина атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Аллаху акбар.